ұстаздың не біліп, не үйрететіні маңыздырақ. Дегенмен де оның ықпалы мен шәкіртінің не біліп, не істейтіні одан да маңыздырақ. Армысыздар көзқарақты көрермен, эфирде ұлағатты ұстаз бағдарламасы сөз тізгінде мен Ертұран Сайыншақ. Бүгінгі эфиріміздің басты қонағы 100 жылдық тарихы бар Төлеубай Аманов атындағы нөмірі 16 орта мектебінің зерттеуші ұстазы Маржан Дәулетбекқызы. Қош келдіңіз. Бірінші сұрағымыз ғасыр тудырған тұлғалар тақырыбынан бастасақ, жалпы мектептеріңізге биылғы жыл 100 жыл толып отыр. Осы орайда 100 жылдық тарих бар мектептен қандай тұлғалар түлеп ұшты және елімізге қандай еңбектер сіңіруде? Сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Енді біздің Семей қаласындағы Төлеубай Аманов атындағы нөмір 16 жалпы орта білім беретін мектеп Қазақтың қарадомалақ балаларына білім нәрімен сусындату жатқанына биылғы жылы 100 жыл толады. Енді осы 100 жылдық тарихы бар мектеп әрине көптеген тарихи оқиғаларды басынан кешірді. Сонау 30-32 жылдар, одан кейін Отан соғысы жылдары, кейінгі жылдардағы тоқырау жылдары, одан кейінгі 21-ші ғасырдың жаңа Қазақстанның үлкен тарихы бар мектеп, менен сол мектепте бір 30 жылға тарта жұмыс істеп келе жатырмын. Енді мен өзімнің осы 100 жылдық тарихы бар мектеп мен әр қашанда мақтанамын. Біздің мектептің тарихы ол тереңде жатыр. Сонау 1922 жылы алғаш мектеп қазақ мектебі ашылған кезде біздің мектебіміздің директоры болып Нұрымхан Омарханұлы Тұрғанбаев болған болатын. Ол кісіні біз ол кісімен өйткені мақтанамыз. Себебі не дегенде ол кісінің немересі, одан кейінгі немере ұлы, одан кейін қазір міне шөберелері барлығы біздің мектепте жаңағы оқып білім алды. Ал немересі біздің мектепте математика пәнінің мұғалімі. Енді біз қай кезде, қай уақытта болсын мектебіміздің мектеп атын асқақтатқан түлектер деп атаймыз. Олармен біз әр қашанда мақтанамыз. Ең бірінші мен осы айтқан кезде өзіміздің мектебіміздің түлегі, мектебіміздің есімімен аталатын Төлеубай Ыдырысұлы Амановты айтқым келеді. Енді бұл кісі профессор, сондықтан да ол кісінің сонау қанша Отан соғысына кетеді, сол жылдардың өзінде соғанға дейін, онан кейін Семей атын педагогикалық институтында жұмыс істейді, физика-математика факультетінде. Міне ол кісі бір осындай ғалымның атындағы мектеп және біздің мектептің түлегі ретінде мен ол кісімен мақтанам. Екінші айтып кететін болсақ, біз енді осы Семей қаласындағы мына Бекен Жамахаевты айтамыз. Ол кісі вальс королі дейміз жаңағы. Сонан кейін одан кейінгі мақтанатымыз бізде қарап отырсақ кім? Болат Сыбановпен де айта аламыз. Ол кісі енді Қазақстан Республикасының мысалы халық әртісі. Өзіміздің бүгінгі күнде ақын ағамыз Тыныштықбек Әбдікәкімовті. Одан кейінгі қарап отырсақ, енді ең айтып кетуге болады Ерғали Есеншоловты айтқым келеді. Ол кісі де профессор Семей педагогикалық институтында ол кісі қаншама жылдар жұмыс істеді. Ол кісі біздің мектебіміздің алты белгі иегері болған болатын. Енді қазіргі күнгі мақтанатын біздің мектеп түлегіміз енді күнде өздеріңіз көріп отырған Инстаграм желісінен көріп отырған Дәулет Мұқаевты айтамыз. Сол енді халыққа көптеген еңбек сіңіріп жатыр. Мына бизнеске бағыт, үй алу жағынан көптеген өзінің ақыл кеңестерін беріп жатады. Міне осы Мұқаев Дәулетті мен өзіміздің мектептің түлегі ретінде мақтанамын. Біздің оқушылар да бұл оқушымен қазіргі күні мақтанып отырады. Сол бизнеске бағыт бағдарламасы бүкіл халыққа, Қазақстан халқына беріп жатқан үлкен бағдарлама деп түсінемін. Жақсы, рахмет. Жалпы сіздердің мектептен бітірген түлектер көбінесе қандай университеттерге түсіп жатады? Мысалға, Астанадағы Еуразия ұлттық университеті бар, Семей қаласындағы Шәкәрім университеті, немесе Алматыдағы Әл-Фараби ұлттық университеті сияқты бірқатар жоғары оқу орындарынан қай университетке түсу салыстырмасы жоғарырақ? Енді бізде көбіне қарап отырсақ, кейінгі жылдарымен қарағанда Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетіне түсу көбірек. Себебі енді өздерің қазір Қазақстан халқында болған мына бір пандемия жағдайы болуы мүмкін, енді басқа жаққа бармау жағдайы. Ал жалпы да Қазақстанның
түпкір-түпкіріндегі барлық оқу орындарында біздің мектебіміздің түлектері оқып жатыр. Білім алу үстінде дейсіз ғой. Иә, білім алу үстінде. Бәрекелді. Ұстаздың бойында болуға тиісті құндылықтар. Енді ұстаз мамандығын таңдағаннан кейін оның алдында үлкен жауапкершілік тұрады. Сондықтан да ұстаз әрқашанда парасатты болу керек. Теориялық білімі өте жоғары болу керек. Одан кейінгі қарапайым болу керек. Балаң алдыңдағы отырған бала мен өзің сол балаша сөйлесіп, оның жан дүниесін түсінетін, оған өзіңнің ғылым негіздеріндегі біліміңді бере алатын ұстаз деп түсінемін. Бізде қазіргі таңда ұстаз бен мұғалім терминінің арасында айырмашылық бар дейді. Осы ұғымдарды түсіндіріп бере аласыз ба? Жалпы ұстаз ұғымы және мұғалім ұғымының айырмашылығы туралы. Енді ұстаз дегенді ол кейбір жағдайда айтамыз, ұстаз ол туа бітеді деп кейбір. Енді мұғалім тек қана келіп кетті, жүрген адамдар деп түсініп қалыптасқан. Енді бұл ұғым бір-бірінен қарасаңыз, бір алшақ кететін емес, бұл бір-бірінің синонимдері ғой. Бірақ та синонимдер. Былай қарасаң, сонда бұл екі ұғымда сол ұстаздың бет бейнесін ашатын ұғым. Оны екеуінен алшақтатып, ойбай ұстаз мына мұғалім екен, ана ұстаз екен деп қарау қажеті жоқ деп мен өзім осылай түсінемін. Өйткені оқушы біздің алдымызда отырған оқушы бізді ұстаз деп атамайды. Бүгінгі күнде мұғалім деп атайды. Сондықтан енді біз беріп отырған білім, біз беріп отырған тәрбие, ол мұғалім беріп отырған тәрбие деп түсінемін. Екеуі бір ұғым деп айта аламын мен саған. Жақсы, рахмет. Жалпы сіздердің кездеріңіздегі ұстазға құрмет пен бүгінгі таңдағы ұстазға сыйластықтың айырмашылығы, өзгешеліктері қаншалықты? Енді екі дәуір дейміз ғой, екінің уақыт бекен енді. Екі уақыттағы ұстазбенен бүгінгі күннің ұстазының арасындағы айырмашылық жоқ деп айтуға болмайды, бар әрине. Енді бұрынғы күнде біз ұстаздарымыздың алдынан кесе көлденең өтпейтін, ол кісілерді көрсек, өзім мен айта аламын, мен өзім білім берген ұстаздарымның алдынан кесе көлденең, ол кісілерді көріп қалса көшеде қамсынып, тығылып, қашып, бұрыш-бұрышпен сөйтіп жүретін едік. Енді қазір зайырлы мемлекетпіз ғой, сондықтан да қазіргі бала ұстазбен бірдей, өзінің айтатын пікірін толық жеткізетін, ойын толық жеткізетін, сондай жас ұрпақтар тәрбиелеп келеміз. Енді екеуінің арасындағы бір үлкен бір айырмашылық жоқ, бірақ та сол өз ойын жеткізу, өз ойын еркін айту деген бұл заман талабына сай, және екінші жағынан біздің демократия мемлекет болғандықтан мүмкін осы заңдылықтарды осы қазіргі шәкірттер ұстанады деп ойлаймын. Бұл бір жағынан дұрыс, өте дұрыс. Әдейі қалыпты. Жалпы мектептерде және жоғары оқу орындарында қоғам байқағандай ер мұғалімдердің үлес салмағы аз. Бұның себебі неде? Және бұл қандай салдарға келуі мүмкін? Енді қай мектепті алып қарасақ та ер азаматтардың үлесі қай мектептерде төмен, аз. Енді ол не? Енді осы уақытқа дейін бізде енді еңбекақы дейміз ғой. Ер азамат ол бір отбасын асырап отырған азамат, сондықтан да еңбекақыға көп тірелді деп ойлаймын. Сондықтан отбасын асырау үшін жоғары жалақтағы жұмыс қажет. Иә, жоғары жалақтағы жұмыс қажет болды, ал мұғалімнің жалақысы осы күнге дейін төмен жалақылардың бірі болды. Ал бүгінгі күн енді білім министрлігінің қолдауыменен біздің мұғалімдердің, ұстаздардың жалақыларының әр жыл сайын өсіп отырғандығын көріп отырсыздар. Енді бұдан бұлайғы жас азаматтардың, ер азаматтардың мектептерге, Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі мектептерге келіп жұмыс атқаруына болады деп ойлаймын. Және де мен сондай ер азаматтарды, жастарды осындай мектепте жұмыс істеуге мен шақырамын. Өйткені қазіргі мұғалімге жасалып жатқан қамқорлық, мемлекет көлемінде жасалып жатқан қамқорлық бар, жақсы. Және ол бұдан кейін де өзінің жалғасын табады деп. Әрине жалғасын табады ғой, өйткені белгілі бір бағдарламалар ол жасалып қойды. Енді биылғы жыл біздің осы жаңа жылда мысалы 25%-ке өсті, келесі оқу жылы, онан кейінгі оқу жылында біздің еңбекақыларымыз өсіп отырады. Бұл ұстаз мәртебесінде жазылған болатын, 25-ші жыл, енді 25-ші жылға дейін өсу қажет деген. Жақсы.
Жалпы бізде ұлттық бірыңғай тестілеу форматы бар. Бұның оқушылардың потенциалын ашуға қаншалықты қауқары бар, немесе қандай да бір кемшілік тұстар бар ма? Сіздердің кезеңдегі емтихан тапсыру, яғни университетке оқуға түсу қалай жүретін еді? Мен өзім оқуға түскен кезде кәдімгідей барып шығарма жаздым. Екінші ауызша тапсырдым, билет алдым, соған жауап бердім. Бір сұрақ, екі сұрақ, үш сұрақ келді, сол үш сұраққа жауап беріп осындай түстім. Енді ол кездегінде білімі сол заманның білім стандартына сай болды. Солай біз түсуіміз қажет болды. Енді бүгінгі күнде біз бір жерде тоқтап қалмауымыз керек. Қазақстан даму үстінде, енді сондықтан да ол қазіргі оқып жатқан ұлттық білім мектеп бітіргеннен кейінгі жоғарғы оқу орнына түсудегі мына ұлттық бірыңғай тестілеуді біз жоққа шығармаймыз. Ол дұрыс. Өйткені бала жан-жақты дайындалады, жан-жақты білім жоғарылатады және соны көрсетуге тырысады, көрсетіп те жүр. Ол бұл бір қалыпқа келіп қалған нәрсе. Оның бір енді кемшіл тұстары өте көп болды енді бастысы оқу жылдарында. Ал қазіргі күні кемшіліктер өте аз. Ал кемшілік болған жағдайда бірден жыл сайын жөнделіп отырды бұл. Біздің мектептің мұғалімдерінің көбі сол осы тестілеуді өздері барып жасап келеді. Қазір мектеп мұғалімдері жасайды бәрін. Мектеп бағдарламасындағы сұрақтар барлығы қолында ұстап отырған оқулықтан алынады. Әрбір беті бойынша оқулықтан алынады. Ешбір жақтан жаңағы ұлттық бірыңғай тестілік сұрақтар басқа жақтан алынбайды. Тек мектеп бағдарламасында оқытылатын сабақтарды ғана. Әрине, мектеп бағдарламасындағы оқып отырған тақырыптар жүйесінде соған лайықталып алынады. Жақсы. Ұлтты түзеу ұрпақты түзеуден, ұрпақты түзеу ұстазды түзеуден басталады деген аталы сөз бар. Бұл сөз қалай түсінесіз? Енді ұрпақты тәрбиелейтін ұстаз деп отырмыз ғой. Енді ұстазға қарайды, ұстаздың білімін бойына сіңіреді. Әрине, бұнда енді тек қана ұстаздың ғана үлесі деп айту дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені ұстаз көбіне білім нәрімен сусындатады, тәрбиені енді деңгейде мектеп бағдарламасына сай, мектептің ішіндегі ішкі ережесіне сай беріледі. Ал негізгі тәрбиенің барлығын отбасында тәрбиеленеді ғой. Негізі қазақтың әрбір баласы отбасы, ошақ қасында тәрбиеленетіні сөзсіз. Сондықтан да қай кезде болсын, қай уақытта болсын, тәрбиені біз әкеміз бен шешеміз, апамыз бен әжемізден алуымыз керек және алып та жүрміз деп ойлаймын қазақ. Жақсы, рахмет. Ұстаз еткен жылдарыңыздағы сіздің ең үлкен жетістігіңіз? Өзіңіз үшін? Мен ұстаздық етіп жүргендегі ең бір ерекше жетістіктерім мына балаларға сапалы, саналы тәрбие беру деп ойлаймын. Одан басқа бір алып жатқан бір мақтау қағаздарымыз, енді ол бір жетістік деп мен айта алмаймын, ол бір еңбегіміздің кішкентай ғана жемісі, ал негізгі менің айтатын үлкен еңбегім сол өзімнің бойымда. Шәкірттеріңіздің жетістігі сіздің жетістігіңіз. Әрине, шәкірттің жетістігі біздің жетістігіміз. Біз әрбір шәкіртімізбен қуанамыз. Ой, мына біздің мектептің түлегі еді деп айтып отырамыз. Сондықтан енді осы деп ойлаймын. Бойындағы бір жақсы қасиет болса, сол балаларға беру. Бірақ та оны менің алдыма қойғандағы негізгі принципім, мақсатым балаға талап қоя отырып, білім мен тәрбие беру керек. Өйткені талапсыз тәрбие беру немесе білім беру ол екі жақты нәрсе деп ойлаймын. Осы ұстаз жолын таңдағаныңызға өкінген сәттеріңіз болды ма? Немесе басқа бір салаға, басқа мамандыққа жұмыс істегіңіз келген уақыттар? Ондай ой келмепті енді маған. Мен өзім осы мамандықты таңдағаныма да өзімнің отбасымда Клара Сәбиханқызы деген мамам болды. Ол кісі қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ берді. Сол кісі осы қазақ тілі мен әдебиетіне барасың деді. Мен сол кісінің айтуымен, сол кісінің нұсқауымен осы мамандықты таңдадым. Бүгінгі күнде де мұғалім болған күннен бастап мен оған өкінген жоқпын. Өйткені мен өз мамандығымды сүйемін. Өз мамандығым үшін қызмет етуге әрқашан да дайын. Енді қаншама мұғалімдерді біз көрдік қой мектепте. Алғаш жас маман болып келгенде осы 16-шы мектепте үлкен-үлкен мұғалімдердің алдынан өттік. Ол кісілердің тәлім тәрбиесін көрдік. Сондағы Клара Сәбиханқызы, Газиза Жұмағалиқызы,
Nadia İskak kızı, Külzyen Mirzabey kızı, Karılgaş Sadık kızı, tağı da bizden köp muğalimderdiñ barlığın, Nadia İskakından aytım, Nurjamal Boranbayevna, Tamara Kumarovna bolğan Kazakh tarih pen muğalimi. Osunday ülken ülken ulagatты muğalimderdiñ aldınan öttük. Содан кейін бе, енді алғаш жас болып кейін, одан кейін бар осы мұғалімдерді көргеннен кейін, бұл мамандықты мен дұрыс таңдаған екенмін деген менде ой қалған. Бұл мамандыққа ешқашан өкінген емеспін. Өкінген емеспін. Өкінбеймін деп ойлаймын. Енді. Рахмет. Әрине. Педагогикалық білім саласында сіз үлгі тұтатын тұлға. Мен өзімнің үлгі тұтатын тұлғам, өзімнің сол шешем, Зүбәйлә Сәбихан қызы. Ол кісі педагогика саласындағы жұмыс атқарған. Жұмыс атқарды, иә. Өмір бойы қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі болды бір ауылда. Ауылда тұрған кезде ол кісіні бүкіл ауыл сыйлады. Тек қана мен қазір ойлап қарасам, ол кісі тек қана мұғалім ғана болған жоқ. Ол кісі сол біз сол ауылда кішкентай ғана ауыл болдық, сол ауылда әртүрлі кикілжін болып жатады отбасындағы кикілжін. Бір сол сапқоздың ішіндегі бір кекілжін болса да, сол кісі шешіп отыратын. Мен кішкентаймын, келіп осындай-осындай неге бұл кісіге келеді деп мен қазір ойласам, ол кезде енді қарап отырсаңыздар, білімді сондай азаматтар ауылда мүмкін болмағандықтан ба, жоқ әлде ана кісінің беделінің өте жоғары болғандығынан ба, сол мамамның алдына келіп отыратын. Сол кісіні мен өзіме үлгі тұтам. Сол кісінің ол кісі мектепте ғана емес, ауылда да тәрбие жұмысын атқарды. Тәрбие жұмысын атқарды. Сонда ұстаздарды көрдіңіз бе? Сол кездің ұстаздары тек қана білім ғана емес, бүкіл ауылдың берекесін ұстап отырған. Мына сол кездегі мына жас отбасылардың ажырасуы болмаған деп ойлаймын. Сол кісінің үнемі сол отбасылық жағдаймен көп келетін мен кішкентай кезімде. Сонда ұлағат ұстаздардың еңбегінің ерекшелігі не? Білім беру, оқушының білім нәрімен сусындату ғана емес, қоғамға қызмет етудің де бір қырын жақсы меңгерген ғой. Қарап отырсақ. Қазіргі таңдағы ұстаздар оқушымен қатар қоғамды тәрбиелей алады ма? Тәрбиелейді. Тәрбиелейді. Кімдерді мысалға келтірер едіңіз? Қазіргі таңдағы ұстаздардан мектептегі жұмысымен қатар қоғамда қандай тәрбиелі жұмыстар атқарып жатыр? Мен қазір өзімізден бұлай қарап отырсақ, жастардан айтсам, енді жастардан қоғамға қызмет етіп жатқан бізде Құсайынов Талғат деген жас мамам бар. Талап ұсайын. Енді қарап отырсаңыз, ол кісі мектепте математика фәнінен сабақ береді, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайды. Екінші жағынан тек қана біздің мектеп емес, бүкіл қоғамдағы балаларға ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайды, достық орталығына барып. Бұл енді қоғамға қызмет ету ғой, қарап отырсаңыз. Ол тек қана өзінің мектебінде ғана шектеліп қалған жоқ. Қоғамдағы оқушылармен тығыз қарым-қатынас жасау. Алтынгүл айтқазы қызы да бізде басқа жақтан сол ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайды. Ол кісі мысалы өзіміздің мектептің ішіндегі емес, бүкіл қоғамдағы балаға қызмет етіп отыр, басқа мектептің балаларына да қызмет етіп отыр, қарап отырсаң. Ал Амангүл Тоқанбековна да сондай жұмыспен айналысады, ол кісі де ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайды. Енді біздің басшымыз Құрманғалиева Бақтығұл Қадылбековна, ол кісі осындай мамандарды, мықты мамандарды тек қана мектептің ішінде ғана ұстамайды, жаңағы рұқсат беріп отыр. Осындай бос уақыттарында, егер де сондай орталықтарда жұмыс істеуге ол кісілерді болады. Егер қарым қабілет жететін болса, мектепке ғана емес, қоғамға да қызмет етуге рұқсат етілген. Жақсы, өте жақсы. Мұғалімдық мамандығын таңдап отырған, педагогикалық саласына бағыт бұрған оқушыларға немесе студенттерге қандай кеңес бересіз өзіңіз тарапынан? Енді бүгін қазіргі біздің мектебіміздің өзінде бар ғой, мына педагог мамандығына барғалы отырған былтырғы оқу жылы мен биылғы оқу жылында өте көп. Сонда педагогтың мәртебесі заңы шыққаннан кейін педагог мамандығына деген сұраныс артты деп ойлаймын, және бұдан былай да арта беретіні сөзсіз. Енді жас мамандарға және де болашақ бітіргелі отырған студенттерге, сол мамандықты бүгінгі күні таңдап отырған оқушыларымызға қай кездерде қажырлы ерінбей еңбек ету керектігін айтамын. Ол ұрпақ тәрбиелеу, ұрпаққа білім нәрімен сусындату, оны ғылым негіздеріне бағыттау, енді бізде ғылым негіздеріне бағыттау жай жұмыс емес. Ол үлкен қажырлы, үлкен еңбекті
чыдамдылыкты кажет этилетин жумуш сондуктан чыдамды болуу керек деп ойлойм. Чыдамдылык окуучу менен жумуш жасаудагы басты принцип пе? Не, арине, чыдамдылык басты принцип. Чыдамды болмасаң окуучуга өзүңдүн айтканыңды бүгүн айтып түсүнсөң түсүндүң, түсүнбөсөң түсүнбөдүң деп кетип калсаң, ал чыдамсыздык таңсаң окуучу алмайды го. Сондуктан окуучунун ар бир сурагына 10 рет сурак койса, 10 рет жооп берүү керек. Сол бир суракты 10 койса, 10 рет 10 түрлүү кылып жооп берип, кайткен күндө де сол сурагына ал бала өзүнүн жообун алып алат. Өзүнө ал сол сурагына жооп алып кетүү керек кой. Ал жооп алмай кететин болсо, ал баланын онда мугалим, устаз немесе мугалим дедиңиз жаңы өзүңүз айттыңыз, экөөнүн кандай ой болот онда окушта? Жакшы. Қазіргі таңда Z буыны, яғни сифрлы балалар деген термин бар. 21-ші ғасырдың ұрпақтары. Жалпы дәстүрлі оқуға ағарту осы жаңа ғасырдың ұрпақтарына сәйкес келеді ме? Сәйкес келмейді. Қазір енді сифрлы Қазақстан барлығы электронды, оқулықтар да электронды түрде қолдарына күнделікті алады да, қай уақытта қай жерде болсын электронды оқулықтарын ашады, оқиды. Енді жай ғана қарап отырсақ, автобустың ішінде отырып келе жатып, ол оқушы мысалы Сәтбаев романын оқып отыруы мүмкін. Бірақ электронды форматта оқуы мүмкін. Не электронды форматта? Өйткені қолында оның смартфоны бар, смартфоны оқуы мүмкін. Сондықтан онда енді қазіргі дәстүрлі менен ол екеуі екі түрлі нәрсе деп ойлаймын, және де дұрыс. Біз заман талабына сай өзгеріп отыруымыз керек қой, бір жерде тоқтамауымыз керек. Әлем өзгеріп жатқан кезде біз сол дәстүрлі форматты қажеттетіп отырмыз деп отыра беруге болмайды ғой. Заманның ағымымыз қажет. Жалпы жастардың қазір кітап оқу дағдысы сіздердің кезеңмен салыстырғанда төмен ба, жоғары ма? Көбіне төмен деген. Әрине. Бағалап жатамыз. Оны мойындау керек, төмен кітапты оқу, жалпы шығармаларды оқу. Енді 2000 қазіргі бізде мемлекеттің бағдарламасына сәйкес оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт жобасы аясында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Барлық мектептерде кітапханалар жаңа форматта жабдықталды. Барлығы электронды түрде кітаптардың барлығы қойылды. Қазір енді біртіндеп осы жұмысты қолға алып жатырмын. Барлық мектептерде енді қоғам қолға алып жатыр ғой енді. Тек қана бұл жерде оқуға құштар мектеп емес, оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт деп тұр. Сонда ұлттың да үлкеннің де кішінің де қолында кітап оқып отыру керек дегенді бізге ұсынып отыр. Енді сол ұсынылған жобаны біз жүзеге асыру әрине бүгінгі күнде әрбір Қазақстанның міндеті. Отбасындағы отағасының міндеті, отанасының міндеті, ұстаздың міндеті, қоғамдағы әрбір бейжай қарамайтын адамның міндеті деп ойлаймын. Енді қазір осы бағдарлама негізінде, жоба негізінде барлық жерлерде бұл жүзеге асыруды бастады. Енді бір бастап осы істеп кеттік деп айтуға болмайды. Балаларды біртіндеп осыған біраз қайткен күнде де мына кітаптан барлық ғылым негізде, білім негізде, қоғам деген бәрі осыдан екендігін түсіндіруді біз жүзеге асырып жатырмыз. Біз енді осы негізде бар ғой, TEDx, RedX деген жобалар көп қой қазір. Сол жаңа форматтағы жобаларды кіргізіп, сол арқылы балаларды оқытып, сол арқылы бұрын енді оқырмандар конференция дейтінбіз. Енді соның жаңа форматтары осыны біз мектепте жүзеге асырып жатырмыз. Бағдарлама мектеп және мемлекет бойынша жүзеге асырылып жатқан бағдарлама. Әрине. Ал сіздердің мектепте жастарды оқушылар кітап оқуға қалай бағыттайды? Осы жобаның негізінде, осы жобаның негізінде біз өз ішімізде бірнеше жобаларды жүзеге асырып жатырмыз. Оқуға 100 томдық ұлттық бренд, онда 100 томды ойлаңыз, 100 томды ішінде сонау ауыз әдебиетінен бастап бүгінгі күнгі қазақ әдебиетінің шығармаларына дейін бар. Ол қадымгідей баспа бетінен шықты, соны мектепке әкеп қойып, оқушыларға бөліп-бөліп беріп отырып жүзеге асырып жатырмыз. Айтып отырмын ғой, жаңағы TEDx, RedX жобаларын біз сол жаңағы мемлекеттік бағдарламаның негізінде жүзеге асырып жатырмыз. Соның негізін ала отырып өзіміздің ішімізде кіші бағдарламалар жасадық. Кіші бағдарламалар қазіргі таңда мектептеріңізде жүр үстінде. Әрине, отбасылық оқу, минуттық оқу, ұжымдық оқу деген бізде жобалар өте көп. Ондай оқысыған әкеліп отырған жобалар. Енді біртіндеп жүзеге асып жатыр. Жалпы да енді уақыттың еншісінде, бірақ та енді қазіргі жас ұрпаққа да кінәрта беруге болмайды ғой. Біздің кезімізде кітаппен өмір сүрдік, тығылып оқыдық,
далага алып кетип окудук аке шешемизди, не китептерди окулуктун чыгармалардын барлыгын. Ал казыр энди сол кезде мен неге үйтип айтам? Өткөнү менин әкем колунда китеп устайтын. Әкем 82-ге келип кайтыс болганда 82 жашка дейин китеп окуду менин әкем. 82 жашка дейин китеп окуду. Не, 82 жашка дейин китеп окуду. Кайтып бара жатканына бир ай калганча дейин ол кісі китеп окуп өттү. Сонда ауылдагы китапканачылар сиздин бунда окумаган китебиңиз жок деп айтат. Сонда ата-ана окуду кой. Ата-ана окуду, ата-анадан көрүп өскөн бала да окуду. Энди биз салмакты көбүнө ата-анага салуубуз керек. Улт окуу керек. Балага эмес, балага биз баладан оку дей берүүдүн кажети жок, ал бала окуйт. Эгерде ата-ана үлгүсүн көрсөтсө, мугалим үлгүсүн көрсөтсө, тәрбие алган ар бир орто сол окуудун көрсөтсө, онда ал бала алып кетет. Балага эч кандай балалардын казыр жаш урпактын бас жаш урпакка кине артууга болмойт. Олар өтө таза, олар бар нерсени кабылдайт, бар нерсени жасай алады. Жасап да жүр, бирок үлкөндөр биз үлгү болуубуз керек, өзүбүздүн исимизбен көрсөтүп отуруп. Жасы баракелди, көп рахмет. Соңгу сурагыңызга токтолсак, сиз үчүн бүгүнкү коомдун басты проблемасы эмне? Коом боюнча эң басты проблема мен үчүн ойлоп карасак, мына жемкорлук маселеси деп ойлойм. Жемкорлук маселеси. Кай салада, кай убакта болсун, бир бөлүнгөн акча дейт деген жеринен жете ме жетпей ме деген сурак үнөмү көкөйүмдө турат. Эми мүмкүн энди меники жетип да жаткан чыгар мүмкүн бул. Бирок энди бар нерсени карасаң бир шалагайлык болот да. Осы сыбайлас жемкорлук неге осунча этек алып кетти деген ой түйүндөйм. Жана кээ күндөрү осу жайында ойлоп уктабайтын кездеринде болот. Коомго кыз. Менде жемкорлук жеке курт деген сөз бар. Сизше осы жемкорлуктун алдын алуу үчүн кандай чаралар жасаган дурус? Заңга байланышты ма, алде адамдык кундулукту жетилдирүүбүз керекпи? Бул жерде адамдык кундулук кой, адамдык кундулукту жетилдирип отурууңуз керек. Барлык өкмөт, мамлекет барлыгын жасап отур, жасамай отурган жок, бирок энди сол кундулуктун бир аз төмөндөгү мекен бул жерде сол адамдык кундулукту кундулукка келип тиреп отуруу керек сыяктуу. Бирок жоголуп кетти мүлдөм деп айтууга болмойт. Энди өйткөн бул Instagram желисинен андай әлеуметтік желілерден қарап отырсаң, көбіне осы мәселе көп көтерілет. Ойбай, сүйтіп қойыпты, бүйтіп қойыпты деп енді оқып отырмыз, көріп отырмыз, соған қарағанда неге бұл бұлай болып кеттік? Сонда біз өзіміздің құндылығымызды түсіріп алдық па дегенді сұрақ туындайды. Сол сондықтан да әр адам әр кезде өзінің әлгі адалдығын шәкәрім айтқан ғой, адалдықты сақтау керек деп. Сондықтан адал болу керек деп ойлаймын. Адамдық борышың халқыңа еңбек қыл. Ақ жолдан айныма, ар сақта оны біл дейді шәкәрім. Міне осы сөздің өзі жеткілікті, ұрпаққа да жеткілікті деп ойлаймын, үлкен азаматқа да жеткілікті, қызметте отырған адамға да осы шәкәрімнің сөзі қай кезде, қай уақытта болсын, өзінің өмірлік кредосын болу керек және болып жүру деп ойлаймын кейбір адамдарға да, жалпы Қазақстан азаматтарына да. Енді бәрін топырақ шашуға болмайды ғой, біз ұлтпыз. Ұлт болғаннан кейін ішінде мүмкін сондай бір жатқылықтар болып қалатын шығар. Ол заңдылық. Енді ол заңдылықта мүмкін болу. Бірақ та енді бәрібір жаман деуге болмайды. Еш уақытта жаман емес қой, қарап отырсақ. Неге қоғам өмір сүріп жатыр, қоғам дамып жатыр, қоғам жүріп кетіп жатыр. Бірақ та жаңағыдай жатқылықтар бір жақсы нәрсені, бір көп жақсы нәрсені, көп жақсы іс-әрекетті бір жамандық шайып кетіп отырады. Міне сондықтан осы нәрсеге қынжыласың да, енді өзіміздің Қазақстан болып, жеке мемлекет болып, өзіміздің жеке тәуелсіздігімізді алып, бір төбеміз көкке жетіп отырған күні сол тәуелсіздігімізден еш уақытта айырылып қалмауды, сол тәуелсіздіктің туын көкке желбіретуді көксеу керек Қазақстанның әрбір азаматы деп ойлаймын. Бәрекелді, жақсы, сізге көп-көп рахмет, алтын уақытыңызды қиып бағдарламамызға келгеніңіз үшін. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі эфиріміз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.